Вирусқа шалдыққан бейнеулік дәрігер тұрғындарды қауіпті дерттен сақтануға шақырды. 20 күннен бері COVID-19 вирусымен күресіп жатқан терапевт Ғалия Рахметова бүгін арна тілшілеріне сұхбат берді. Әлі де ауруханада жатқан маман індеттің барына сенбейтін тұрғындардың алып қашпа әңгімелеріне нүкте қойылса дейді. Толығырақ әріптесім Жұмазия Оразайдың бейне материалында. Көрдіңіз бе, бұл көпшілік сенбейтін коронавирустан болығып отырған келіншек 10 күнде дене қызуы 40 градусқа жетіп, 3 күн оттегі аппаратында демалған науқас. Өзі Бейнеу аудандық ауруханасының жедел жәрдем бөлімінде 10 жылдан бері жұмыс істейді. Осы уақыт ішінде өзінен де науқастардың да бірінен мұндай жан қиналысын көрмеген. Жаудың арқасын күйдіріп жаншып ауырған сезімді күйдірді кәдімгідей. Енді шырай алмайтындай болды енді. Қайтадан өкпемен кең тыныстап алуды үйрендім. Бәрін қайтадан бастадым. Ұйқы көрген жоқпын. Отырып алып, бейт жастыққа отырып алып күн көрдім. Дәрігердің басынан өткенін баяндап, видео үндеу жолдау себебі де осы коронавирус жайғаны тұмау емес, антибиотиктердің ең ауырын қабылдаған, ентікпе болып есін жия алмаған, Ғалияның айтуынша оның жанына аурудан да қатты батқаны, видео үндеуге қатысты халықтың пікірі. Алдында видеоүндеуде менің айтқым келмеді, себебі уже білдім, елдің айтады, ол 2 миллион үшін ауырып жатты деп. Я, індетке қатысты көзқарас сан түрлі, тіпті қызметтік міндетін адал атқарып отырған дәрігерлер мен полиция қызметкерлеріне деген теріс пікірлер қалыптасқан. Дегенмен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының пандемияны жариялауы тегін емес. Дәрігердің бұл видео үндеуі де вирустың қауіпті екенін көпшілікке тағы бір ұғындырған секілді. Жұмазия Оразай, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.